Бәріне сәлем достар, сіздермен Жасик ТВ, ал ол Clash of Clans ойыны. Өткендегі поход чемпионская лигада білетін шығарсыздар. Мен соның екіншісін түсірейін деп жатырмын, міне көріп тұрсыздар. Так, дракондар дайын, кубогым кішкене түсіп қалған, өткенде 1620 еді, қазір 1527. Ал, кеттік, ал, олай болса кеттік. Так, және де одан бірін айта кетейін, менің кланым жақында 4-ке көтеріледі, енді бірінші 5 рет КВ жасасам, так, 5, осы 10 күннің ішінде 4-ке көтеріледі, сол кезде осы кланды көрсетемін. Менің кланымды білесіздер, міне бірақ поражение. Міне. Ничья аз, 24 победа. Міне осындай кландарды мен жақсы көремін. Және де мен айта кетейін дегенде, осы кланды өзім ғана ойнаймын, міне көріп тұрсыздар. Мына аккаунттың бәрі менікі. Ал, олай болса кеттік. Так, бірінші шабуылды көрсетейін. Так, мына жері бола ма достар бізге? Так, достар, болады осы жер. Қазір қараңыздар, қалай алып кететінін мен. Так, достар, мән аудармаңыздар, үйде кішкентай бала ғой. Так, достар, мына жаққа біреу жіберейік. И мына жаққа біреу жіберейік. Қазір, достар, аяқ жағын көрсетемін. Міне. Достар, міне, аяқ жағы міне осы. Так, өзім ойлағандай, бұны бұл жерде 3 жұлдызға алдым. Міне, 25 кубок өзіміздің қоржынымызда. Так, достар, енді кішкене күте тұрыңыздар, әскер шыққанша. Так, алдыңғысын шауып жасап қойып едім. Так, жасыл дәріні қолданамыз. Міне бір сағатқа. Бір сағатта қалай қанша кубок жинайтынымызды көреміз қазір. Ал достар, кішкене пауза қоя тұрамын. Достар, мен қайтадан оралдым. Так, біздің әскеріміз толды. Ал шабуыл жасауды көрейік. Так, мына жер болмайды бізге. О, достар, біздің жолымыз болды. Мына жерді столға аламыз. Ал көрдіңіздер, тамашалап, кайф алыңыздар. Қалай мен бұл жерді қырамын қазір. Достар, негізі маған эликсир, золото керек емес. Мен кланымда толып тұр. Клан сокровищемде толып тұр эликсир. Сол үшін эликсир керек емес, эликсир аз, көрдіңіздер. Ал золотоны өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, вообще бір тиын да керек емес маған. Толып тұр. Ал енді кайф алып көріп отырыңыздар. Мен аяқта біраз тірліктерім бар, істеп келейін, соны көре беріңіздер. Достар, мен қайтадан оралдым. Так, бұл жерді столға алыптық, көрдіңіздер. Қазір әскер толғаннан кейін әне столға алдық. 23 кубок қоржынымызда. Yes. Так, әскер шығарып жіберейік. 5 минуттан кейін қайтадан ораламыз. Кішкене күте тұрыңыз. Ал достар, мен қайтадан оралдым. Так. Так. Так, шабуыл жасап келейік. Одан кейін, достар, так, ой, басылып кетті. Ал енді шабуыл жасау керек міндетті түрде. Басылып кетті. Болмайтын жерден басылып кетті. Бұл жерге шабуыл жасағым келмей тұр еді. Не істейміз? Шабуыл жасаймыз. Сол баяғыдай тактика. Қай жерде воздуха бар, сол жерден тактика. Ал достар, қазір соңын көрсетемін сіздерге. Достар, мен қайтадан оралдым. Міне көрдіңіздер. Бұл жерде соғылып кеттік. Бағана өкініп жатыр едім, ала алмаймын ба деп. Так, достар, міне 1596. Ал енді, қазір бір сағат бойы мен, так, бір сағат емес енді, бір 41 минут, 44 минут алды. Сол 44 минуттың ішінде қанша кубок жинайтынымды көреміз. Достар, сіздер шығып кетпеңіздер, қазір көресіздер. Сіздер үшін 1 секунд, ал мен үшін 44 минут. Ал пауза қоя тұрамын. Ал достар, мен қайтадан оралдым. Бағана кубоктан сонда мен вообще бір сағатта 175 кубок жинаппын. Соған бүгінге осы, сау болыңыздар. Кейін басқа видео түсіремін. Сау саламат болыңыздар. Сіздермен болған Жасик ТВ.